Дат не деген сөз? Ауыз әдебиеті үлгілерінде дат, тақсыр, тоқта, батыр, дәт, тыңда деген жолдар кездеседі. Бұлардағы дат, дәт сөзінің негізі дат. Ол парсы тілінде әділ заң, әділдік және әділдік іздеп арыз айту, өтіну мағыналарын береді. Сонда дат, тақсыр деген сөздер өтінішім бар, соны тыңда, немесе әділдік іздеймін деген мәнде айтылатын қалыпты сөздер болып шығады.